Ел Ньюс қазнеттегі ақпараттарға шолу. Күннің басты сана. 19 сержант. Шоқан Уәлиханов атындағы кадет корпусында кәсіпқой сержанттардың 16-шы бітіру рәсімі өтті деп жазады Қазақстанның қорғаныс министрлігінің ресми сайты. Бітірушілерге төс белгілері мен оқу орнын бітіргендер туралы дипломдар табыс етілді. 19 кәсіпқой сержант командирлердің болашақ көмекшілері үздік диплом иегері атанды. Айта өтек, Шоқан Уәлиханов атындағы кадет корпусы Қазақстан президентінің жарлығымен 1996 жылғы шілде айында құрылған. Бұл оқу орында кәсіпқой сержант командирлердің болашақ көмекшілері білім алады. Кадет корпусын бітірушілер Қазақстанның қарулы күштерінің құрамалары мен бөлімдерінде табысты қызмет атқарып келеді. Күннің басты жаңалығы. 21 маусымда Қарағанды маңында тіркелген жер дүмпуі техногендік емес, тектоникалық сипатқа ие. Қазақстанның зерттеу ұлттық орталығының сейсмологтары осындай қорытынды шығарды. Бұл туралы орталықтың ресми сайтында жарияланған сараптамалық мақалада жазылған. Бұған дейін аталған мекеме өкілдері жер сілкінісі көмір шахтасында жүргізіліп жатқан жұмыстардан туындау мүмкінді болжам айтқан болатын. Зерттеу орталығы мамандарының айтуынша, жер сілкінісінің кіндігі 10-20 шақырым тереңдікте тіркелген. Ал мұндай тереңдіктегі жер дүмпуі көбінде Қазақстанның тектоникалық аудандарында болатын көрінеді. Видеопост. Теміртау қаласында чемпиондармен жаз атты жобасы басталды. Бұл туралы видеопост Е-Қарағанды порталына шықты. Қаладағы мектеп алаңдарының бірінде 6-дан 10 жас аралығындағы 8-ші сынып оқушыларына пауэрлифтинг және ауыр атлетика бойынша шеберлік сабақтары өткізілді. Шеберлік сабақтарын ұйымдастыру мен өткізуге балалар спорт мектептерінің басшылары мен жаттықтырушылары түгел қатысты. Жаттығу кезінде әр тренер аталған спорт түрінің қыр-сырымен бөлсе, тәрбиеленушілер де қарап қалмай үйренгендерін көптің алдында паш етті. Жиын соңында оқушылар мен ұстаздар бір-біріне риза болып тарқасты. Тіпті кейбір оқушылар арнайы секцияларға шақырту алды. Блогинг. Көгілдір экранда жарқырап, халық алдында анық сөйлеу үшін не істеу керек? 24 кезі телеарнасының сайтында арна тележүргізушілері өз тәжірибелерімен бөліседі. Арнайы видеоблогта жаңалықтар бөлімінің дикторлары көк жәшік артындағы қызық пен шыжықты қысқа нұсқа баяндайды. Көптің көз алдында жүрудің қиындығымен қызығы қандай? ТВ-да жұмыс істеу үшін нені біліп, нені меңгеру керек? Дикцияның дұрыс болуы үшін қалай дұрыс тыныстау керек? Осы және өзге де өзекті де қызықты сауалдарға 24 кезе телеарнасының тележүргізушілері жауап береді. Көк жәшікте жұмыс істегісі келетін жандар пайдалы кеңестерді арна сайтынан көре алады. Ел Ньюс теледидарды қарап, ғаламторды оқи жүріңіз.